Армысыздар, аймақтың бастарнасында қортынды жаңалықтар студияда ақпараттар легмен Гауһар Мұса, сурдо дырмада Айгүл Жұмаш қызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Жаңа жолдау, жаңа мақсат міндеттер. Бүгін мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына екінші үндеуін жариялады. Бүгін білім күні, 45 мыңнан аса жетісулық мектеп табалдырығын аттады. Алтын күздегі қоныс тойы Есік қаласында 60 пәтерлі тұрғын үй қолданысқа берілді. Жаңа жолдау, жаңа мақсат міндеттер. Бүгін мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына екінші үндеуін жариялады. Маңызды бастамада президент басымдықты экономикалық және әлеуметтік мәселелерге арнады. Мәселен, 2021 жылы мұғалімдер еңбекақысын 25%-ға көтеру, баспана мәселесін оңтайландыру сынды 11 негізгі бағытқа тоқталды. Міндетпен күрес дана халқымызға тән асыл қасиеттердің арқасында жүзеге асты. Дәрігерлерге, құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне, әскери қызметшілерге және осындай жақта бей-жай қалмаған барша азаматтарға шын жүректен алғыс айтамын. Мемлекет басшысы осылай жолдауды алғыстан бастады, құрмет білдірді. Қасым Жомарт Тоқаев елдің пандемия тұсындағы әл-ауқатын бағамдады. Сондықтан індетке қарсы кешенді бағдарлама әзірленбек. Мемлекет тарапынан әлеуметтік саладағы және экономиканы қолдауға бағытталған барлық міндеттемелер орындалатын болады. Бұл мақсатқа ұлттық қордан 1 триллион теңге бөлінді. Әлеуметтік төлемдерді индексациялау жұмысы жалғасын табады. Осы бағытта 2023 жылға дейін шамамен 1 триллион теңгеден астам қаржы бөлу жоспарланып отыр. Сондай-ақ, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының салымшылары үшін де тың жаңалық. 700 мың азамат жинақтарын баспана сатып алуға жұмсай алады. Демографияны дамытып, ажырасудың алдын алу үшін аңсаған сәби жобасы іске асады. Тағы жер, ауыл шаруашылығы сынды мәселелер де назардан тыс қалмады. Халықты қуантқаны президенттің жер шетелдіктерге сатылмайды дегені. Өте маңызды мәселе бұл мына ауыл шаруашылығы мен жер мәселелері туралы тапсырмалар берілді. Осы еліміздің арғарай дамуына байланысты негізгі 7 принципті айтып кетті. Сол принциптердің орындалуын жаңағы мен үкімет басшылығына басқаларына табыстап нақты тапсырмалар берілді. Біріншісі табыс мен міндеттердің әділ бөлінуі, екіншісі жеке кәсіпкерліктің жетекші рөл атқаруы, үшіншісі әділ бәсекелестік, кәсіпкерліктің жаңа буынына нарықтардың ашық болуы, төртінші өнімділіктің өсімі, экономиканың күрделілігі мен технологияның тиімділігінің артуы, бесінші адами капиталды дамыту, білім берудің жаңа түріне инвестиция салу, алтыншы жасыл экономиканы пайдалану, қоршаған ортаны қорғау, жетіншісі мемлекеттің негізі бар шешімдерді қабылдауы және сол үшін қоғам алдындағы жауапкершілік алуы. Тең бәсекелестікті дамыту, президент атаулы бағытты дамыту үшін арнайы агенттік құрмақ. Бұл бәсекелестікті қорғау және дамыту жөніндегі арнайы құрылым. Тікелей президентке қарасты болады. Тағы жедел мемлекеттік аппарат пен квазимемлекеттік сектор қызметкерлері қысқартылады. 2021 жыл жоспарына сәйкес шенеуніктер қатары 25%-ға сирейді. Азаматтарымыздың лайықты өмір сүруіне жағдай жасауға, олардың құқықтарын қорғауға, заң үстемдігін қамтамасыз етуге, жемқорлыққа қарсы күресті күшейтуге міндетіміз. Жемқорлыққа қарсы жаңа әрекет, шенеуліктерге жаңа шектеу, мемлекет басшысы, депутат, сот төрешісі сынды шенділердің қос азаматтығы болған жағдайда бірден қызметтен босатылатынын жеткізді. Ең біріншісі мынау жемқорлық фактісімен әрекетімен ұсталған азаматтардың шарт түрде босап шығуына тыйым салды. Бұл өте құқықтарлық мәселе. Одан кейінгі тағы бір мәселе осы жемқорлық әрекеттері үшін өзінің жазасын өтеп шыққан азаматтардың қайтадан мемлекеттік қызметке және де квазигастралық секторға қызметке орналасуына тыйым салды. Тағы да бір мәселесі мынау жемқорлық әрекет фактілері бойынша хабарлаған азаматтарды қорғау бір жүйесін қалыптастыру керек деді. Нағыз осы дөп басып айтқан нақты мәселелер болды. Бұл бағытпен біз енді ауқымды жұмыстар атқарылады деп сенемін.
Отандық фармацевтика саласын аяғынан тік тұрғызу керек. Барлық дәрі-дәрмек пен медициналық бұйымдар Қазақстанда өндірілуі тиіс. Бұл президенттің жолдаудағы сөзі. Сондай-ақ 2023 жылға қарай дәрігерлердің жалақысы экономикадағы орташа жалақыдан 2 есеге жоғары болмақ. Тағы бір мәселе – медициналық инфрақұрылымды дамыту. Жыл соңына дейін еліміздің аймақтарында 13 жаңа жұқпалы аурулар ауруханасы салынады. Ал 2025 жылға қарай денсаулық сақтау саласына арналған 20 заманауи көп салалы нысан пайдалануға беріледі. Бұл осы мақсатқа орай 1,5 триллион теңгеге жуық инвестиция тартылады деген сөз. Жаңа жолдау – жаңа бастама. Жолдау жүктеген негізгі міндеттің бір парасы осы. Қай-қайсысының да мақсаты айқын. Ендігісі абырой мен атқарылғаны. Меруерт Қыдырбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Жаңа жолдаудағы міндеттердің орындалу барысын Алматы облысы активіде талқылады. Аймақ басшысы Амандық Баталов онлайн жиын өткізіп, аудан қала басшыларына нақты тапсырмалар жүктеді. Мемлекет басшысы 11 нақты міндет жүктеді. Алғашқысы мемлекеттік басқарудағы жаңа модель. Жыл соңына дейін мемлекеттік қызметкерлердің 10%, келесі жылы 15% қысқарту тапсырылды. Бұл жұмыстар өңірде атқарылып жатыр. Облыста 4000-нан аса мемлекеттік қызметкер бар. Оның 1000-ы қысқарады. Нәтижесінде 2 миллиард теңге үнемделеді. Біз бұл жұмыстарды бастап кеттік. Енді мұны басты назарға алып, бұл жұмысты соңына дейін жеткізіңдер. Президент ауыл шаруашылығына ерекше пәрмен беріп отыр. Бұл бойынша облыс әкімі біздің өңіріміз елдегі өнімнің 17% қамтамасыз етіп отырғанын айтты. Осы саланы әрі қарай дамыту үшін пайдаланылмай жатқан жерлерді айналымға енгізіп, суару жүйелерін жаңғырту қажет. Өндіру және өңдеуге баса назар аударылмақ. Амандық Ғабасұлы әсіресе Еңбекші Қазақ ауданында өңдеу саласын дамытуға мүмкіндік көп. Тек жұмысты дұрыс ұйымдастыру керек. Талдоранда құрылған индустриалды аймаққа инвесторларды тарту жұмысы да назардан тыс қалмауы тиіс деді. Мемлекет басшысы кәсіпкерлікті дамыту қажеттігін айтты. Жолдауында шағын және орта бизнес көрсеткішін 2025 жылға дейін 35%-ға жеткізуді міндеттеген. Ал Алматы облысында бұл іс қарқынды. 32,5% орындалған. Межеге уақытынан ерте жетеміз дейді Амандық Баталов. Мұнан бөлек қолжетімді әрі сапалы білім бойынша мұғалімдердің жалақысы кезең-кезеңмен қосылады. Алдағы 5 жылда балабақша көрсеткішін 100% қамту қажет. Облыста бұл 98,4%-ға жеткен. Шалғай жатқан елді мекендерді интернетпен қамту да өзекті. Жыл соңына дейін өңіріміздегі 250 тұрғыны бар ауылдар ғаламтормен толық қамтылатын болады. Медицинаны дамыту қазір басты талап. Елдегі пандемия кезіндегі кемшіліктерді түзеп, сапалы қызмет көрсету қажет. Мемлекет басшысы індетпен күресу үшін арнайы бағдарлама іске асатынын айтты. Ал өңір басшысы облыстағы барлық қала аудандардағы денсаулық сақтау мекемесі мен дәрігерлермен қамту керектігін ескерді. ФАПов строили в год. У нас программа должна быть. Облыста қала аудандар қаншалықты фельдшерлік, акушерлік пунктке мұқтаж. Соны есептеп, жобалық сметалық құжатын дайындаңыздар. Халыққа медициналық қызмет қолжетімді болуы тиіс. Алғашқы көмек кедергісіз көрсетілуі қажет. Сондықтан ауылдарды да назардан тыс қалдырмаңыздар. Мұнан бөлек учаскелік полиция бөлімше ғимараттарын салуды қайта жандандыру керек. Пандемияға байланысты болсын, медицина саласында әр кезде өзіміздің тәлім тәжірибемізді көрсете білуіміз керек. Президент жолдауы бізге жалақымызды көтеруіне де байланысты. Біздің жалақымыз көтерілген сайын біздің біліміміз де жоғары болу керек. Осыны біз түсіндік. Жолдаудағы қолжетімді баспана бағдарламасы да маңызды. Әрбірін халыққа кеңінен түсіндіру қажет. Әсіресе 5-10-20 мен 7-20-25 жобасы. Кезекте тұрғандарды баспанамен қамтуды тездету қажет. Осы ретте өңір басшысы қаражатты құрылысқа ғана емес, жалға берілетін үйлерді субсидиялауды тапсырды. Сонда тұрғын үймен қамту көрсеткіші 1 жылда 10 есеге артады. 100 мыңнан аса отбасы нақты көмек ала алады. Жиынды қорытындылаған облыс әкімі Амандық Баталов аудан қала әкімдері мен тиісті жергілікті атқару органдары президент жолдауындағы жүзеге асырылатын шараларды халыққа кеңінен түсіндіруі тиіс деді. Мемлекет басшысының тапсырмаларын жүзеге асыруға бәріміз жұмыс жасауымыз керек. Енді жаңағы мен берген тапсырмамдай әр саланы жасап,
ответственных лиц назначить и приступить к реализации. Понятно, да? Мадина Берікқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Жаңа жолдау, жаңа қадам бастауы. Білім саласында да бірқатар оң істер болмақ, себебі кемшілік көп. Мәселен, қашықтықтан оқыту білім беру жүйесінде әлі күнге дейін нақты бір онлайн платформа жоқ. Бұл онлайн оқыту ісін ұйымдастыруда үкіметтің жіберген қателігі, деді президент. Сондықтан жақында жаңа платформа әзірлеп, дереу реттеуді тапсырды. Мемлекет басшысы сондай-ақ жолдауда ұстаздар жағдайында ұмыт қалдырмады. Биыл ұстаздар жалақысы 25%-ға еселенеді. Дәл осы мақсатта алдағы 3 жылға ел бюджетінен 1,2 триллион теңге бөлінеді. С нашим уравнением. Бүгін 1-ші қыркүйекте Қазақстан халқының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына өзінің жолдауын жариялады. Сол жолдауда ол ұстаз қауымында ескерусіз қалдырмады. Ол мұғалімдердің жалақысын 25%-ға үлкейтетін айтты. Жас мамандардың алғаш келгенде жалақысы төмен болады. Жаңағы қосылып жатқан үстемақы ол жас мамандардың жұмысқа деген ынтасын көтереді. Бүгін елімізде білім күні айтулы мерекеде мемлекет басшысы мектеп оқушылары мен студенттерді құттықтады. Ізгі тілегін Қасым-Жомарт Тоқаев Твиттердегі парақшасында жазды. Білім күнімен құттықтаймын. Бүгін жаңа оқу жылы басталды. Сіздерге өз күш-жігерлеріңізге, талпыныстарыңызға, еңбектеріңізге сүйене отырып, болашақтағы жетістіктеріңіздің іргетасын қалау міндеті тұр. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Міне, қоңыр күзбен қатар тағы бір білім маусымы да басталды. Әдеттегідей бұл күні құшақ-құшақ гүлін алып, мектебі мен ұстазына сыққан бала тобы болмады. Пандемия жағдаймен жаңа оқу жылы әр түрлі форматта ұйымдастырылды. Ел бойынша 2 миллион 600 мың бала білім күнін онлайн қарсалса, 530 мың бастауыш сынып оқушысы мектепке барды. 45 мыңнан астамы жетісулық бүлдіршіндер. Бұл оқу жылы бұрынғыдан өзгерек басталды. Пандемия жағдайына байланысты барлық білім мекемелерінде дәстүрлі алғашқы қоңырау салтанаты өткізілмеді. Тек мектеп табалдырығын алғаш аттаған бүлдіршіндер үшін кезекші сыныптар жұмысын бастады. Жалпы еліміз бойынша 352 мыңнан аса оқушы бірінші сыныпқа барды. Тізғатар тізілген бірінші сынып бүлдіршіндері білім сапарына тыңқышпен келген әрбірінің жүзі балбұл жайнап тұр бүгін. Сөмкелерін асынып, аппақ бандиктерін жарқырай таққан олар мектеп атты мекеннің алғашқы қонақтары. Бүлдіршіндер білім ордасына арақашықтықты сақтап, бетперде талабымен келді. Тарыдай болғанмен талаптары таудай бірінші сыныптықтар қатарында Айзере Серікқызы да бар. Мектепке барғанды ұнатамын. Бүгін мен бірінші сыныпқа келдім. Балалармен бірге сабақ оқимын. Апайды тыңдап, жақсы оқушы боламыз. Қаладағы номер 9-шы орта мектеп жаңа оқу жылында 212 бала бірінші сыныпқа қабылданды. Пандемия жағдайына байланысты олар кезекші сыныптарда оқытылады. Жаңа форматқа сай білім мекемесінде санитарлық талаптың сақталуымен 8 сынып әзірленген. Әр кабинетте сыйымдылық 15 оқушыдан үзіліс кестесі әртүрлі. Әрбір сабақтан кейін балалардың қолдарын жуу 30 секунд жүзеге асырады. Әрбір бөлмеде қол жуғыш, санитайзер, сұйық сабын, қол сүртетін орамал бәрі бар. Балалар сабақ кезінде ғана маскасын шешеді. Мектепке келген кезде өздерінің бір маскасы, қайтатын кезде басқа маскамен ол ауыстырылады. Ата-аналары сыртта күтіп тұрады. Ата-аналар да әлеуметтік қашықтықты сақтайды. Ол үшін мектеп ауласында сызбалар сызылған, сол жерде ата-аналар балаларын күтеді. Жаңа оқу жылын 2 миллион 600 мың оқушы қашықтан оқу форматында бастады. Олар отандық білім беру платформаларын пайдалана отырып, телеарна интернет арқылы білім алады. Ел бойынша 7 мыңнан аса мектеп штаттық режимде жұмысын қайта бастады. Ал Алматы облысында алғашқы 90-ға 168 кезекші сыныптар құрылды. 12693 бала мектепке барып оқиды. Қазіргі уақытта 265 кезекші топтар ашылды. Ертеңнен бастап бізде 2-4 сыныптар ата-аналардың өтініштеріне сәйкес 2-4 сыныптар келеді. Қала мектептерінде жалпы оқушылар саны 31238 оқушы оқиды. Білім күнінде еліміздегі мектептер қатары да артты. Республикада 32 су жаңа білім ошағы қолданысқа берілді. Жыл соңына дейін тағы 77-сі оқушылар игілігіне үлестірілмек.
Амрат Мухаммеджан, Абзал Нүсіп, Нұржан Мұқанов, Жетсу арнасы, Талдықорған. Ақжолтай жаңалық жаңа оқу жылында Алматы облысында 5 жаңа мектеп ашылды. Қолданысқа берілген білім мекемелері Қарасай, Жамбыл, Іле, Көксу ауданында. Алғашқысы Әйтей ауылындағы Қуанышқа өңірдің бас ұстазы арнайы бар ортақтасты. 1200 орындық білім нысана бұрын соңды Қарасай ауданында болмаған. Жаңа мектептің ел игілігіне берілуін әйтейліктер көп тосты. Міне жаңа оқу жылында білім шаңырағы бүлдіршіндерге есігін айғара ашып отыр. Алғаш рет мектеп табалдырғын 187 бала аттады. Жаңа үлгідегі жабдықтармен жабдықталып, оқуға қатысты құрал жабдықтар түгелімен қойылған. 80-нен астам мектепте мұғалім қызмет істейді. Бірінші 42-ден баста бұл мектеп негізі қашықтықтан оқытылады. Білім мекемесі мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде салынған. Жаңа нысан заманауи талаптарға толық сай. Кең асхана, мультимедиалық сыныптар, еңбек шеберлік сыныптары қарастырылған. Карантин жағдайына байланысты интернет желісіне мүмкіндігі жоқ. Шалғай елді мекен оқушылары мектепке барып оқиды. Бұл мектептің құрылысын Гей компаниясы, Гей Групп компаниясы құрылысы жүргізді. Мектептің құрылысына 3 миллиард 600 миллион теңге қаражат жұмсалды. Бұл мектептің енді өзгешелігі басқа мектептермен барлық жаңа технологиямен жабдықталған. Оқушылар игілігіне арналған тағы бір тарту. Ауданда мектептері жоқ ауылдарда тасымалмен оқитын балалар үшін 11 су жаңа автобус сатып алынды. Жаңа көліктер кілтін аудан әкімі мектеп басшыларына табыстады. Камшат Мұхамеджан, Ерлан Азанбай, Жетсу арнасы, Қарасай ауданынан. Алакөлдік көппалалы және аз қамтылған отбасылар назардан тыс қалмайды. Биылғы жаңа оқу жылында 2700-ден астам шаңыраққа компьютер таратылады. Қазіргі таңда аталған отбасыларға заманауи құрылғы 90% жеткізілген. Гүлшат Абжанова 8 баланың анасы. Ол қызының алды студент. Мектепте оқып жүргендері де бар. Көппалалы ана үшін ұялы телефонмен қашықтықтан сабақ оқыту қиын. Осы орайда аудандық әкімдік көппалалы отбасыға компьютер сыйлады. Алтын алқа иегері жаңа оқу жылында жасалған жақсылыққа дән риза. Осы балаларымыздың арқасында осындай көмек алып жатырмыз. Осы мұнбай мектебінен былтырдан бастап балаларымыз кеп білім алып жатыр. Қашықтықтан енді осы мұнбай мектебінің директоры не осы ауданға бәріне рахметімді айтам, алғысымды айтам. Алакөл ауданы жаңа оқу жылына дайын. Аймақта 115 кезекші сынып өз жұмысын бастап кетті. Онда 1200-ден астам бала білім алады. Дәстүрлі форматта тек бірінші сынып оқушылары оқиды. Қалған оқушылар үшін сабақ қашықтықтан өткізіледі. Биылғы оқу маусымы шәкірттер үшін ғана емес, мұғалімдер үшін де маңызды болмақ. Олар қашықтықтан сабақ беру үшін онлайн курстардан өткен. Мы полностью готовы к обучению дистанционного обучения. Біз жаңа оқу жылына дайынбыз. Жаз бойы біздің оқытушылар онлайн курстардан өтті. Өйткені қашықтықтан оқыту кезінде балалармен жұмыс істеу керек. Қазір олардың барлығы сертификатталған мамандар. Сондықтан ұстаздар өздеріне жүктелген тапсырманы 100% орындап шығатынына сенемін. Қашықтықтан оқудан басқа біздің мұғалімдер 4 кезекші сыныптарда сабақ береді. Біздің мектепте 33 бірінші сынып оқушылары дәстүрлі форматта оқитын болады. Біз оқу басталар алдында ата-аналармен және мұғалімдермен мектептегі санитарлық қауіпсіздікті сақтау туралы түсіндірме жұмыстар жүргіздік. Штаттық режимде оқитын мектептердің барлығында санитарлық талаптар өте қатаң сақталады. Ол мектептерге біз санитайзерлер және қажетті барлық заттар алынып, бүгінгі күнде мектеп толығымен жабдықталып отыр. Алакөл ауданы бойынша 2020-2021 оқу жылында 44 мектепте болжаммен 14605 оқушы білім алады деп жоспарлап отырмыз. Ол оқушыларға 1742 мұғалім сабақ береді. Санитарлық нормаларды қатаң сақтау жаңа оқу жылындағы басты міндет. Алакөл ауданындағы барлық мектептер тепловизорлармен жабдықталған. Кіреберісте дезинфекциялық туннельдер бар. Ондағы сыныптарға антисептиктер қойылған. Балалардың қауіпсіздігі үшін парталарға жадынамаларда жапсырылыпты. Медет Шумабай, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Мектепке жол акциясы жаңаша қарқын алды. Қашықтықтан оқытуға байланысты осы жолы оқушыларға мектеп формалары емес смартфондар таратылды. Мұндай сыйды Сенім кәсіподағы облыстық филиал өкілдері жасап отыр. Олар мұқтаж отбасылардан шыққан 36 баланы ұялы телефонмен қамтамасыз етті. Ұйымдастырушылар медицина мекемелерін аралап ата-аналарға құрылғыларды үлестіріп берді. Қайырымдылыққа ілінгендер қатарында бір үйде бірнеше оқушысы бар көпбалалы отбасы да бар. Айта кетейік, Сенім кәсіподағы облыстық филиалына
қарасты 29 мекеме бар. Бұл ұйым қарамағындағы 13 мың медицина қызметкерінің құқығын қорғап қана қоймай, әлеуметтік жағынан қамтылуын қадағалайды. Көп рахмет осы біздің профсоюзный комитетімізге. Балашағаларымыз қуанат. Өзімізде қуанып жүрміз. 5 балам бар, 2-ші ұлымын ертен туған күні 13-ке толат бұйырса. Ойлап тұрмын осы подарок соға. Осы жылдығы айтатын болсақ, 8 медбикеге, мысалы, жағдай төмен, көппалы отбасыларға 250 мыңның сертификатын берген болатымыз. Қазіргі таңда міне бағанаға айтып өткен 9 ауданға біз уже пошта арқылы балалардың мекен жайын алып, сол жерге біз салып жібердік. Денсаулық сақтау жүйесі жұмыскерлерінің салық кәсіптік одағы 2018 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Жаңа оқу жылында балаларға ғазына кітабының тұсаукесер рәсімі өтті. Туынды 3 томдық. Ертегілер, өлеңдер және әңгімелерден тұрады. Таралымы 3000 дана. Айта кетейік, жыл басында облыстағы ақын-жазушылар арасында байқау жарияланған. Нәтижесінде бірнеше аталым бойынша үздік шыққан шығармалар таңдалынып алынды. Осы жинаққа енгізілді. Балаларды қызықтыру үшін кәсіби шебердің қолынан өткен иллюстрацияланған суреттерді салыныпты. Бұл шара облыс әкімінің қолдауымен Жетісу балалар әдебиеті жобасы аясында жүзеге асып отыр. Ұйымдастырушылар кітап өңірдегі барлық 278 кітапханаға жеткізілетін болады дейді. Игі іс мұнымен тоқтап қалмайды. Келер жылы бірнеше бағыт бойынша тұрмысқа қажетті сандық кітаптар шығару жоспарланып отыр. Жетісу аймағы туралы бірінші бастаймыз. Сонда мысалы Жетісу аймағында бір ескерткіштің суреті тұрса, соны ескерткіш басқан кезде ар жағынан аудио жауап береді. Бұл не ескерткіш, қашан шықты, кім салды, кімге арналған ескерткіштің бүкіл тарихы айтылып береді. Сонда кітаптарды келесі жылы осы балаларымызға арнап шығарамыз деп жоспарлап отырмыз. Алтын күздегі 60 отбасының қуанышы Ес қаласында 60 пәтерлі тұрғын үй қолданысқа берілді. Еңбекші Қазақ ауданындағы қоныс тойға тілшімізде ортақтасып қайтқан жаңа үй кімдерге берілді? Құрманжан Қасымжанұлының сюжетінен көрелік. Есік қаласында бой көтерген 5 қабатты еңселі тұрғын үйдің алдына жүздерінің қуаныштың жарқын лебескен баспана иелері жиналды. Әрине карантиндік талаптар сақталған. Ақтүйенің қарны жарылған бұл күні аудан әкімі ағайынның қуанышын бөлісіп жаңа баспананың лентасын қиды. Мерейлі мерекеде зор қуанышпен қоныс тойын тойлаған 60 отбасының бірі Эльмира Кекілбаеваныкі. Жеті балалана көп жылдан бері үй кезегінде тұрып, пәтерден пәтерге көшіп күн кешіп жүрді. Енді міне көрген қиындық өткен күннің еншісінде қалып, бала шағасымен Мәзмейрам өз үйінде ақ дастарханның басына жиналып отыр. Ақ жаулықтана бұл күніне мыңда мың шүкіршілік етеді. Біз осыған дейін жалдамалы пәтерде жеті баламен өмір сүрдік. Жеті баламен оңай емес. Үлкен қызым міне биыл 9 оқуда, кішкентайым 2-ге келді. Жеті баланың анасымын. Міне осындай кезекке тұрудың арқасында жеті баламен осы баспаналы болып отырмыз. Облыс әкіміне осы бізді баспанамен қамтамасыз етіп жатқан бәріне алғысым шексіз. Бұл көпқабатты коммуналдық тұрғын үйдің қабырғасы сонау 90 жылдары қаланып, құрылысы соңына жетпей тұралап қалған. 2019 жылы облыс қоржынынан 709 миллион теңге қаржы қарастырылып, нысан қайта жаңғырды. Міне бүгін заман талабына сай жабдықталып, ауласымен қоса абаттандырылған. Сөйтіп, кезекте тұрған көпбалалы аналар мен аз қамтылған отбасыларға үлестіріліп отыр. 60 пәтерлік үй. Ішінде 20 квартира 3 комнаттан, 20 пәтері 2 комнат, сонан 20 квартира 1 комнаттан. Соны бүгін халыққа, көппалалы аналарымызға, соның ата-анасыз қалған балаларға кілттерін таратып беріп жатырмыз. Соның кейін өздеріңіз көріп отқан сияқты үй толығыменен бітті, жан-жағын благоустройсы, абаттандыру жұмыстары. Енді жаңа үй болғаннан кейін біраз кемшіліктер болса, біздің строителдер толығыменен бітіріп беруге дайын. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Грек-рим күресінен Алматы облысының жасөспірімдер құрама командасы қызу дайындықты бастап кетті. Оқу жаттығу жиыны қарқынды жүріп жатыр. Жерлестеріміз қараша 90 айына жоспарланған Азия чемпионатына қатысуды көздеп отыр.
Грек-рим күресінің жас шеберлері стадиондар мен ашық алаңқайларда дайындалуды дағдыға айналдырған. Спорты бабын жоғалтпай, тәжірибесін жетілдіруге көшкен. Облыстық құрамасының дені олимпиадалық резервтегі мамандандырылған спорт мектеп-интернатының оқушылары, бапкерлер олардың болашағына үлкен үмітпен қарайды. Азия чемпионат болса, бізде 2 салмақ бізде спортшыларымыз бар, соларға үміт артамыз. Бізде бар 45 келі, 48 ге, ауысып отыр 48 келіде Қажыбек әділет бар, Далабай Алихан бар қазір 71 келіде, 110 келіде Ержанат деген балуанымыз бар, осыларға үміт артамыз. Таланты балуанның бірі Әділет Қажыбеков 15 жаста. Грек-рим күресімен тұрақты түрде айналысқанына 5 жыл болды. Былтыр жасөспірімдер арасында 45 келі салмақ дәрежесінде Азия чемпионатында ел мерейін үстем еткен. Биыл да бабына келіп қалыпты. Сәтін салса өткен жетістігімді қайталаймын деді жас атлет. Әр спортшының арманы олимпиада чемпионы ғой. Жақсылық үшкемпіров атамыз сияқты олимпиаданы ұтып, Қазақстанның көк туын көкке желбіретіп, Қазақстанды танытсам деймін. Мен ең коронный пром дейді ғой орысша айтқан кезде, сол жамбас әдіс, Қазақтың қара жамбас. Әрбір промды жасау үшін көп рет қайталау керек, сол кезде бірақ шығады ол жарыстарда. Балуандар күніне 2 рет 1,5 сағаттан жаттығады. Алдымен жүгіріп дене қыздырады. Одан кейін аяқтан тік тұрып, жамбас, қырқаш алу, иықтан асыра лақтыру сияқты әдістерді жетілдіреді. Жарқын Нұрланұлы, Нұрбек Жұрымбаев, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.